Ал бұл видеоны бастамастан бұрын Әділ, қазақша айтқанда Нубас деген каналын ұсынамын. Бір подписчигі бар екен, достар. Әлі де бұның подписчиктері көбейеді деген ойдамын. Осының арнасына кіріп кетіңдер, жазылып, міндетті түрде мен де подписаться етіп қояйын. Сосын, достар, осының каналында жақсы видеолар шығады. Сол айтқан, міне, формасын қараңыздаршы, өте керемет. Сондықтан подписаться етіп кетейік. Ал біз видеоға кеттік. Барлықтарына сәлем, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге Нелзи. Достар, мінекей, мен деген бір 14-те выживание бастадым, айт секілді. Сол выживанияны жалғастыратын боламыз. Қасымда Дикопер және де Брокс. Брокс. Иә, достар, мінекей, мына жақта төбелес жүр. Әні, мына жақта жаңа балалар тауып қойыпты. Біз бастап кеттік та, сол түсірмей, қызығып кіріп кеттік. А камнерезбен қалай нетеді, жұмыс істейді, айтып жіберсең. Көрсетейін ба, көрсетейін ба камнерезді? Көрсетші, көрсетші. Айт. Мә, мә, артында лақтырдым, болды. Мынау не, мынау не? Міне, мынау, тоқта, бұл жизнь кете ма камнерездің? Ей, тиіспе! Мынау үстіне шықпа, үстіне шықпа. Хп ала ма үстіне шықса? А, жоқ, алмайды. Жоқ, үстінен. Кімде тамақ бар, кімде тамақ бар? Тамақ Кімде? кімде бар? Бар. Ей, Брокс, сенің даусың дұрыс естілмей жатыр. Короче, кімде тамақ бар десем, ешкім ответ жазбады. Не жазып отырыңдаршы, чатқа жазып отырыңдаршы, балалар. Так, достар, осындай не выживанияға кіргілеріңіз келсе, сол неге жазып кетіңіздер. Мына жақта үңгір бар екен, как раз жынды жерден түсіппіз. Е, анау голем деген кәдімгідей төбелесіп беріпті ғой. Голем деген төбелесіп беріпті, анадай нелерді өлтіріп тастапты. Ема, мына тамақ көріп тұрмын, пшеницаны жұлып алайық. Достар, мына жақта немене мынау? Қара, мынау не? Починка и снятие чар дейтін бар екен ғой. Е, мына жақта зомбилар жүр. Кроно. Бар, менде тамақ жоқ. И телепорт жасамаңдар потом. Достар, гейммод қолданбаймыз, бұл жақта чын ойнайтын боламыз. Мына жақта егіп шығайық. Осындай серверға кім түскісі келеді, солар жазып кетіңдер комментарийға. Сосын үлкейту керек. Сосын мына жақта да үй бар екен. О, міне, мына жақта да тұр ғой. Не еді, каменорез ба, қалай еді? Сосын мынандай жақта ловушка ма, бір бәле екен. О, қойларды көріп тұрмын, қойларды, қойларды көріп тұрмын. Достар, жаңа қызығып ойнап, қойлардың бәрін нетіп, сөйтіп келгенбіз. Сол чатқа жазып отырыңдаршы, кімде тамақ бар, е? Ұра бермеңдерші мені, ей, икс броур, икс крона. Рейн KZ бастарым деген жарым. Тағы да, иә, достар, осындай кіріп жатыр. Мә, Рейн KZ па, сол тамақ беріңдерші, біреуін болсын тамақ беріңдерші. Кімде тамақ бар, чатқа жазып кетейік. Неге блок болмаса. сындырылмайды дейді. Жоқ, жоқ, блок сындырылады. Ой, ақ спаун ғой, мына ақ спаун, мына ақ спаун. Басқа жақтан сындыршы. Қазір, достар, жөндеп қайтайық, содан кейін келеміз. Блок сындырылмайтын жерлерді, достар, бәрін Алмайды жөндедім. ешкім. Так, достар, бәрін жөндедім, иә. Мына жақтан мынаның үйінен де ештеңке қалдырмапты ғой. Финмен, ой, Нелзимен Ойбай. өзім үй таптым. Ема, бак, қандай үй? Өзім, өзім жалғыз тұрамын. Кет, Ой, е, ой. кет, кет. Мына қара, ана жақта Кет. бір жүн жатыр. Достар, осы келесі Шықшы. сериясында бөлінетін боламыз. Қай жаққа? Мынау, мына жаңа ловушкаға не, түлкі түсіп қалып еді ғой жаңа бір ловушкада. Айбай, мынау атады ка. А, менде асық қалып еді и так. Басың жарым қазір. Ой, ё-моё, қай жақта? А, міне, мына жақта ғой деймін, иә, осы жақта. Осы жаққа түсіп қалған ау деймін. Мынаны жіберейін ба или не істейін бұларды? Қара, бала. Жоқ, Мынау жіберме, жіберме, жалғыз. жіберме, олар керек болады бізге. Керек болады дейді, жібермей қояйық онда. Достар, қазір егінді егіп, қайта қайтып келейікші. Ё-моё, мен мына жақта көп нелер жаптым, жануарлар. Жануарлар? Иә, еще криппер жүр ғой еще. Арғы Бір жақта ма? Так, мә, достар, Екі нетіп шер. келейік. Кім қосылды, микрофонды Үш шер. өшірші. Кім қосылды, микрофонды өшірші. Дискордқа кірген адам сол, достар, а то бөлек дауыстар шығып кетеді арғы жақтан. Мынаны қараңыз, мына жақта не тұр осы? Иә, достар, бастаймыз қайтадан. Так, мына жақта нелер қайда? Так, мына жақта голем екеуі жүр ма? Мынаны қара, мына жақтан мына бір зачарне, снятие чары. Сосын, достар, осылай қызық қылып өткіземіз осы выживанияны. Тағы да стримда Дикопер түсіретін болады. Бұндай выживание Дикопердің стримында бастаған болатынбыз. Мә, ана жақта двухэтажный үй көріп қойдым. Мынау чё за? Мына қараңыздар, достар, стол, карт. Картографа дейді. Ема, базар жоқ. Достар, тамағын алып қайтайық. Ема, достар, базар жоқ, жасап Ит бар қойыпты. екен, ит асырасақ болады. Қара, ана жаққа маған келіңдерші, біреулер маған келе аласыңдар ма? Дикопер, тамақ бар ма дейді. Тамақ, достар, жұмыс Тамақ жоқ. істейміз да, жұмыс істейміз, сосын барып тамақ жасап, сөйтіп алу керек. Так, мына жақта нелер бар? Мынандай, мыналарды да қойыпты. Мынау не сонда? Мынаны түсінбедім, мынау не? Киім кигізетін ғой. О, рахмет, рахмет. Тамақ көп тауып жатыр уже, достар. И біз Ема, мына жақта бір житель қамалып қалып, шығару керек қой келесі мынаны. сериясында булыжник қазып, сөйтіп жұмыс істейтін боламыз. Ал осымен сериямды аяқтаймын. Сол мында жиналып кетіңдерші, мында жиналып кетіңдерші. Сол айтайын дегенім, мен сервер обзор болды бүгінгі. Қазір деген выживать етуді бастай береміз. Ах, выживать етуді бастай береміз. Келесі серияда түсіретін болам қалай, не болып жатқанын. Ал сіздермен болған Нелзи және де достарым и Дикопер, и Брокс. Сау болыңыздар, йоу.